Түркменстан қазақ елімен ынтымақтастықты арттыруға мүдделі. Екі жақ әсіресе ауыл шаруашылығы саласында қарым-қатынасты еселей түспек. Түркмен жеріне Маңғыстау облысынан барған делегация бірқатар құжаттарға қол қойып, ортақ келісімге келді. Енді көршілес елмен ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, көлік-логистика саласында бірлескен жобаларды жүзеге асыру жоспарланған. Осыдан тура бір жыл бұрын Түркменстан президенті Қазақстанға ресми сапармен барған болатын. Мемлекет басшыларының кездесуі кезінде бірқатар келісімдерге қол жеткізілген. Сол ынтымақтастықты арттырып, стратегиялық әріптестікті нықтай түсу маңғыстаулық делегацияның мақсаты осы. Қос елдің іскерлері өзара ақпарат алмасып, тікелей жұмыс істеуге мүмкіндік алды. Еліміз ұн экспорты бойынша әлемде екінші орында, жылына 2 миллион 300 мың тонна ұнды шетел асырады. Ауғанстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Қытай, қазақ ұнын импорттаушы елдер. Түркменстан да сапалы бидайға тапсырыс беріп отыр. Жергілікті кәсіпкерлер біздің ұнымызды жылына 80 мың тоннаға дейін тұтынуға мүдделі. Сондықтан сауда-саттықты арттыру екі елге де тиімді болмақ. Жаңаөзен айналасында мен айттым, оларға ашуға толықтай мүмкіндік бар. Егер бұл жақта нақты үлкен ниет болатын болса, онда жаңа шекаралық сауданың жасауға арнайы орын бөліп, оларына мүмкіндік жасайды. Маңғыстау облысы мен Түркменстан Республикасы арасындағы тауар айналымы өткен жылы 4,5 миллион доллардан асты. Ендігі осы көрсеткішті еселей түсу керек. Осы мақсатта ауыл шаруашылығы саласы бойынша бірнеше келісімдер бекіді. Екі жақ өзара жеміс-жидек, көкөніс тасымалын арттыра түседі. Сондай-ақ осы жолы түркмендерден маңғыстаулықтар асыл тұқымды аруана түйесінің 3000-ін алатын болып уағдаласты. Ұсыныс көп, жеке кәсіпкерлер өз қаражаттарымен алып келуге. Тек осы арасындағы келісімшарт мәселесін шешуіміз керек. Түркмен мен қазақ шағын және орта бизнесті де бірлесіп дамытуға мүдделі. Іскер топ өкілдері жиһаз өндіру саласы бойынша ортақ жобаларды жүзеге асыру үшін келісімге келді. Алыс-берісті молайту үшін барыс-келіске жағдай жасау қажет. Қазір Кендірілден Түркменстанның шекарасына дейінгі 164 шақырым автожол құрылысының техникалық-экономикалық негіздемелері жасалуда. Болашақта әуе рейсін ашуда жоспарда бар. Активизировать работу по солтүстік оңтүстік дәлізі бойынша жұмысты жандандыру турасында пікір алмастық. Жақында салынған Қазақстан Түркменстан Иран темір жолы бойынша жүк тасымалын арттыру екі жаққа да пайдалы болатыны белгілі. Алтай күндері Түркмен башыда жаңа теңіз порты ашылады. Демек жақын орналасқан құрық порты арқылы да қатынасты арттыруға мүмкіндік молая түспек. Түркменстаннан Гүлнұр Ғазизқызы, Саламат Қайыпов, Қазақстан ұлттық арнасы.